Сәлем! Күндізбеде бар болғаны екінші қаңтар. Армандарды орындауға әлі 364 күн бар дейтін оптимистердің қатарында мен Назерке Бұрхан бармын. Бәйтеректен тәжігетіндерді қош, менің айды құшақтап тұрғанымды суретке түсіріп жібересіздер ме? Міне осындай сурет ешкімде жоқ. 1839 жылы екінші қаңтарда Луи Дагер деген француз азаматы айдың алғашқы фотосуретін түсірді. Ол ғылымға дагеротипия деген жаңа әдіс те келді. Суретші фотоматериал ретінде йодталған күміс қабаты бар металл тілімін қолданды. Дагеротиптегі ай сәл бұлыңғырлау шықты, бірақ Дагердің бұл талпынысының өзі резонанс тудырды. Жердің табиғи серігін суретке түсіруге қызығатындар көбейді. Тура бір жылдан соң 1840 жылы ақш фотографы Джон Дрейпер айдың алғашқы анық фотосын телескоп арқылы жасады. Хей, бүгін дүниежүзілік интроверттер күні, яғни олардың жаны тыныштық пен жалғыздықты қалайтынына құрметпен қарау керек екенін тағы бір еске салатын күн. Меніңше интроверттер жоқ деуден қорықпайтын және өз болмысын сатпайтын жандар. Өз әлеміне кім көрінгенді кіргізбейтін олар өнімдірек жұмыс істейді, әрі жаңа идея ойлап табуға шебер келеді. Бұл әлде қашан дәлелденіп қойған. Өздеріңіз талантына бас етін Франц Кафка, Шопенгауэр, Ньютон, Уоррен Баффет, Одри Хепберн, Киану Ривз, Мэрил Стриптердің интроверттігінен не залал таптыңыздар? Осыдан тура 3 жыл бұрын Нидерланд Голландия атауынан ресми түрде бас тартты. Жергілікті билік, жоғары оқу орындары, жеке компаниялар, баспасөз беттері тек Нидерланд атауын қолдануға міндеттелді. Үкімет бұл шешімді ескі атауға таңылған таптауырындардан арылу үшін шығарды. Әрі туристер тек тарихи Голландияға қарай, Амстердам, Харлем, Гагаға ағыла беретіндіктен бұл қалалардағы нысандар тозып зардап шегіп жатыр. Нидерландыны басқа қырынан танитын уақыт келді, дейді реформаторлар. Ал биыл 7-ші арнаны басқа қырынан танисыздар. Кездескенше!